Оқу жылы басталуға жақын. Осы ретте облыс мектептері қызу дайындық үстінде. Ал бірқатар мектеп жөндеуден өтіп жатыр. Бил 12 мыңға жуық оқушы алғаш рет мектеп табалдырығын аттайды. Толығырақ алдағы сюжетте. Биыл өңірдің 33 білім ошағы күрделі жөндеуден өтуде. Бүгінде оның 5-еуінде жоспарлы жұмыс аяқталды. Қалған мектептері жаңа оқу жылының басында пайдалануға берілмек. Жаңа оқу жылында облыстың 361 жалпы орта мектебіне 115 мың оқушы барады. Олардың 12 мыңға жуығы мектеп табалдырығын алғаш рет аттайды. Атап өткен жөн, биыл 1-2 сыныптар үшін цифрлық сауаттылық электронды оқулықтары іске қосылмақ. Бұл биыл оқу жылының негізгі жаңартуы. Әлеуметтік осал топтағы отбасы балалары да жаңа оқу жылына сақадай сай. Облыста бұл санаттағы 12514 оқушы білім алуда. Жаппай оқыту қоры есебінен балаларды оқу жылына дайындау мақсатында ата-аналардың есепшотына 47300 теңге қаражат үйлестірілді. Бұл мақсатта 614,4 миллион теңге бөлінген. Оларға мектеп формасы мен кенсе тауарларын сатып алуға жаппай оқыту қорының күн көріс деңгейінен төмен емес мөлшерде қаражатын бірыңғай көлемі айқандылды. Биыл облыс бойынша қаражатының көлемі 47300 теңгені құрайды. Қаражат ата-аналардың есеп шоттарына аударылды. Сонымен қатар бүгінгі таңда ата-аналардан материалдық көмек алуға қосымша 292 өтініш келіп түсті. Ендігі кезекте ата-аналар тарапынан құжаттар тапсырылып болғаннан соң қаражат аударалатын болады. Облыста 2020 жылдан бастап бастауыш сынып оқушылары әлеуметтік мәртебесіне қарамастан 100% ыстық тамақпен қамтылады. Биыл бұл мақсатқа 3,16 миллиард теңге қарастырылған. Әлеуметтік осал отбасылардан шыққан оқушыларды және бастауыш сынып оқушыларының ыстық тамақпен қамтамасыз ету мақсатында жыл сайын облыстық бюджеттен және жаппай оқыту қорынан қаражат бөлінді. 2020 жылдан бастап облыста барлық бастауыш сынып оқушылары әлеуметтік мәртебесіне қарамастан 100% тегін ыстық тамақпен қамтылуда. Алдағы оқу жылында 3 миллиард 600 теңге сомасына 47 мыңнан астам бала тегін ыстық тамақпен қамтылады. Мектептегі қауіпсіздікке де тың серпін берілді. Өткен жылы төтенше жағдайлар департаменті мен білім беру басқармасы өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Бұл ретте төтеншеліктер мен мектептердің жаңа оқу жылына дайындығы пысықталды. Өрт сөндіру бөлімдерімен 1588 оқушыны қамти отырып 96 экскурсия ұйымдастырылды. Және 12750 оқушымен қамти отырып 1700 нұсқама және дәріс өткізілді. Қазіргі таңда жаңа айтылғандай білім беру басқармасымен бірлесіп мектептерде осы тексеріс ретінде бірлесіп жұмыстар жүргізілуде. Оқу жылы басталғанша дейін жүргізілетін болады, аяқталатын болады. Еске сала кетейік, облыста 1 тамыздан бастап дәстүрлі мектепке жол акциясы өтіп жатыр. Қыркүйектің 30-ына дейін жалғасады. Бүгінде науқан аясында 4 мыңға жуық оқушыға көмек көрсетілді. Бұдан бөлек биыл автобус паркі су жаңа 46 мектеп автобусымен толықты. Жалпы 127 білік автокөлік балалардың тасымалын қамтамасыз ететін болады. Сондай-ақ облыс мектептері заманауи талаптарға сай жаңа кабинеттермен толықты. Мәселен, облыс бойынша 30 жаңа модификация кабинеті, ал облыс орталығының 5 мектебінде инклюзия кабинеттері оқушылардың игілігіне берілмек. Ақмаржан Қалымбек, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.